Жоқшылықтың қолын жомарт байлайды деп мәжбүр болдым мен сіздердің алдарыңызда осылай келіп қалып жатырмын. Жылына 7 миллион деп тұр бір балаға, екі балаға 14 миллион. Енді біз жаңағы балашағамызды, біздің арман мақсатымыз аман есен осыларды жеткізіп ары қарай өмірде өз жолдарын тауып кетуге көмектесу, ол ата-ананың міндетіміз. Енді осындай жаңалықтар жетіп жатқаннан кейін басымызда ана деген толғада тасқада ұрып бармаған жеріміз, қақпаған есігіміз қалмай жатыр. Біріншіден балаларды енді санына қарап батыр ана деп емес, ол балаларды шынында да елдің үздік сондай спортшысы қылып, немесе сондай үздік талантты балаларды тәрбиелеу нағыз батыр ана сол деп ойлаймын. Сондықтан сіз нағыз батыр анасыз біріншіден. Енді мынау екі баламызға сәттілік тілейміз. Біз енді Аманат партиясына сіздер әдейі ат басын бұрып үміттеніп